Bugün yani 22 ноябрь günü paytaxtımızdağı Savitskiy atındağı Qaraqalpaq Memleketlik Körkem Öner Müzeyinde mədəniyyət tarixinin pidayalarının biri Bazarbay Selekeyevtin 80 yıllık yubileyine bağışlanıp İlhan Bulaqlar atamasındağı körgizme şökelmesirildi. Dastlabki reportajımız aynı su orından tayarlanğan. Bazarbay Selekeyev, Qaraqalpaqstan xalq hudojnigi, Qaraqalpaqstanda xizmet körsetken mədəniyyət qayratkeri, Berdaq atındağı memleketlik siyliqning laureatı, ataqlı hudojnik Özbekistan Respublikası prezidentinin dostluq ordeni menen siyliqlanğan, soning menen birge Özbekistan Körkem Öner Akademiyasının altın ham kümüs medallari iyesi hesaplanadı. Bazarbay Selekeyevtin minnet jolu menen tanısatuğun bolsaq, ol orta mektepte oqıp bilim alğandan soñ Taşkent qalasındağı Benkop atındağı Körkem Öner bilim jurtun oqıp tamamlaydı. 1969 жылы художник Москвадағы Сурикоп атындағы суретлеу өнері институтына жолланба алады. Бірақ шаңарақлық машқаласы себеп Қарақалпақстанға қайтып келеді, һәм художниклер ұстаханасында график дизайнер болып жұмыс алып барады. Өткерліп атырған көргізбеде музей коллекциясындағы һәм художниктің шаңырағында сақланып қалған 30-дан астам картиналар орын алған. Әлбетте бұл дөретпелерінде ол өзі туылып өскен ана табиаты, Қарақалпақ халқының қол өнері көріністерін суреттеген. Базарбай Серекеев дөретпелері бірнеше бөлімдерге бөлінеді, һәм олардың һәр бірінде ахметлі темалар өз көріністерін тапқан. Мәселен, менің шаңарағым бөлмесінде Серекеевлар шаңарақ ағзалары һәм жанрлы сахналарды, яғни жақынларының картиналарын көреміз. Художник дөретпелерінің көпшілігін шаңараққа бағышлаған. Менің үлкен, бұл бөлмеде художник үлкенің бай табиатынан ілхамланып, әжайып картиналар салған. Жердегі өмір, оның шексіз шөлі, көплеген көлдері, әжайып хайуалар жасайтұғын үстірт тегісілігі оның хамеше ілхам дерегі болып есапланады. Базарбай аға өзі художник болумен бір қатарда Қарғалпақ тарихын жүда жақсы білген алым ретінде, Қарғалпақ этнографиясын жетік білген адам есабында, Қарғалпақ мүлде үріп әдетін салт дәстүрін жүда жетік білген художник есабында қалқ арасында мойынланған. Себебі сызып атырған картинаны сол халықтың дәстүрін, үріп әдетін, тарихын, оның мүлде кеміндегі өзгешіліклерді білмей тұрып сызсаң, бұларда азырақ қатешілік болса, бұл картиналар қазіргі дәрежеде халық тарапынан қабыл етілмес еді. Біз мәдениет тарауында сахналарды безеуде, көргізбелерге баруда Базарбай ағадан көп мәртебе кеңестер алғанбыз. Осы кеңестер арқасында әр бір өткерген мереке, әр бір көргізбе, әр бір халықтың салт үрпіне айланған мерекелерім шыда жоғары дәрежеде өткен. Мен ойлаймын, келешек әулет этнографияны үйренбекші болса, тарихты үйренбекші болса, біздің милли киімдеріміздің басқа милли киімдерден өзгешелігін терең үйренбекші болса, Базарбай ағаның картиналарынан шыда жақыннан үйренсе болады. Бағдарламамызды дауам етеміз.